Бірінші бөлім Home and Away. Бірінші тапсырма Listen and read the dialogues and choose the correct words in 1 till 3. Тыңдаңыз және диалогтарды оқыңыз. Және де осы берілген үш сөйлемде дұрыс сөздерді таңдауымыз қажет екен. Диалогтарға қарайық. Hello, Sally. How are you? I'm fine, thanks. And you? Good, thanks, Sally. See you later. Okay. Bye. Hi, Tom. Hi. This is my friend, Rosa. She's from Italy. Hi, Rosa. What's this in English? It's a pencil. Oh, yes. Thanks. Бірінші тапсырмамызға қайта оралайық. Үш сөйлем берілген дұрыс сөздерді диалогтардың мағынасына қарай табуымыз керек. Біріншісі Sally is a student. Sally оқушы. Екіншісі Tom and Rosa are friends. Том мен Роза достар. Үшіншісі Mr. Ross is a teacher. Mr. Ross мұғалім. Екінші тапсырма Listen again, then practice the dialogues. Қайталап тыңдаңыз және диалогтарды жаттығыңыз, яғни рөлдерге бөліп оқуымыз қажет екен. Үшінші тапсырма Ask and answer questions. What are objects from 1 till 12 in English? Use the words in the box. Сұраңыз және сұрақтарға жауап беріңіз. 1-ден 12-ге дейін сөздердің ағылшыншасын айтыңыз. Төменде берілген сөздерді қолданыңыз. Біріншісі мысал ретінде берілген екен. What's this in English? Мынаның ағылшыншасы қандай? It's a book. Бұл кітап. Екіншісі What's this in English? It's a pen. Мынаның ағылшыншасы қандай? Бұл ручка. Үшіншісі a bag. Сумка. 4. A computer. Компьютер. 5. A car. Көлік. 6. A poster. Плакат. 7. A table. Үстел. 8. A boy. Бала. 9. A teacher. Мұғалім. 10. A bicycle. Велосипед. 11. A phone. Телефон. 12. A girl. Қыз. Төртіншісі Test the class. Draw a picture on the board and ask what's this. Сыныбыңызды тексеріңіз. Тақтада жоғарыда берілген сөздердің суретін салыңыз және сұраңыз. Мынау не деп? Бірінші тапсырмаға қарайық. Repeat the words. Сөздерді қайталаңыз. Біріншісі I, мен. Екіншісі you, сен. Үшінші she, ол. Қыз балаға айтылғанда. Төртінші he, ол балаға айтылғанда. Бесінші it's, ол бір затқа айтылғанда. Екінші тапсырма Look at the table and complete the short forms with words in the dialogue on page 4. Берілген таблицаға қараңыз және қысқа формаларымен 4-ші бетте берілген диалогқа қарай отырып толтырыңыз. Яғни I am, I'm, you are берілген, he is берілген, she is және it is. Үшінші тапсырма Choose the correct words. Hello, I'm Толқын. Сәлем, мен Толқынмын. Екіншісі It's morning. Бұл таң. Үшінші Mr. Frost is a teacher. Mr. Frost мұғалім. Төртінші
You are a student. Сен оқушысың. Бесінші. What's this? Бұл не? Алтыншы. This is Lena. She is from Russia. Бұл Лена. Ол Ресейден. Төртінші тапсырма. Complete the sentences with words in the box. Берілген сөйлемдерді төменде берілген сөздермен толтырыңыз. Біріншісі. It's a cat. Бұл мысық. Гүлнара is in this class. Гүлнара мына сыныпта. Hello, Қайсар. You are in class 4C. Сәлем, Қайсар. Сен 4-ші C сыныбындасың. Төртінші. Мадина is from Шымкент. Мадина Шымкент қаласынан. Бесінші. Hello, I'm your English teacher. Сәлем, мен ағылшын тілі мұғалімдеріңмін. Алтыншы. Is this in English? Мынау ағылшынша ма? Бесінші тапсырма. Complete the dialogue with 3 of key phrases, then listen and check. Берілген диалогты төменде берілген кілтті сөздердің үшеуін қолдана отырып толтырыңыз және тыңдап тексеріңіз. Key phrases, meeting people. Кілтті сөздер, бұл сөздер адамды кездестіргенде айтылатын сөздер екен. Қандай сөздер екен қарап шығайық. How are you? Қалың қалай? Fine, thanks. Жақсы, рахмет. This is my friend. Бұл менің досым. See you later. Көріскенше. Bye. Сау бол. Берілген диалогымызды оқиық. Hi, Tom. This is my friend, Mario. Сәлем, Том. Бұл менің досым, Марио. Oh, hi, Mario. How are you? Сәлем, Марио. Қалың қалай? Fine, thanks. Жақсы, рахмет. Okay, see you later. Жарайды, көріскенше. Bye, Роза. Сау бол, Роза. Bye. Алтыншы тапсырма. Practice the dialogue. Change the names in blue. Диалогты айтып жаттығыңыз. Көкпен берілген аттарды ауыстырыңыз, яғни өзіңіздің досыңыздың атына ауыстырыңыз қажет. Жетінші тапсырма. Work in pairs. Imagine that you are famous people. Say hello and introduce your friend to the class. Жұптық жұмыс. Өздеріңізді танымал адамдарды елестетіңіз, амандасып, жаныңыздағы досыңызды сыныбыңызға таныстырыңыз. Мысал ретінде берілген сөйлемдерге қарайық. Hi, this is my friend Mikhail. He is a student. He is 12 years old. He likes playing football. Сәлем, бұл менің досым Михаил. Ол оқушы, оның жасы 12-де, ол футбол ойнағанды ұнатады. Яғни осы мысал ретінде берілген сөйлемдерде өзіңіздің досыңызды таныстырсаңыз болады.